Деструктивті діни ағымдар қоғамдық қауіпсіздікке неке және отбасы институтына адам денсаулығына қатер төндіреді. Бүгін дінтанушылар және теолог мамандар колледж студенттері арасында ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, интернет желісінде діни мазмұндағы ақпараттарды тарататын адамдардан аулақ болуға шақырды. Интернеттегі толассыз ақпаратты ой елегінен өткізіп, дұрыс шешім қабылдау жастарға барған сайын қиындап барады. Діни сауатының аздығынан олардың кейбірі теріс ағымдардың ықпалына түсіп жатыр. Мына залда көкшетаулық теолог мамандар қала колледждерінің студенттеріне алуан түрлі деструктивті ағымдардың арбауына түсіп кетпеудің жолдарын көрсетті. Осы уақытқа дейін елімізде экстремизм және терроризм баптары бойынша сотталған азаматтар көп. Баршылық солармен біздер осы дәстүрлі дін жолына қайтару жұмыстармен айналсамыз. Ең жасы, мысалы, 18 болса, ең үлкені 35-40-қа дейін барып қалады. Сол аралықтағы жастарымыз сол деструктивті идеялардың ықпалына еріп кетіп жатады. Соңғы кездері WhatsApp желісі арқылы тексерілмеген ақпаратты өзгелерге жіберу фактілері жиілепті. Айту керек, халық арасында іріткі салып, қоғамда дүрбелең тудыратын материалдарды таратқандар заң алдында жауапкершілікке тартылады. Бұл туралы колледж студенті Бақтияр Сапаров жақсы біледі екен. Ол осындай келеңсіз оқиғалардан бойын аулақ ұстау үшін интернетте бейтаныс адамдармен хат-хабар алыспаймын дейді. Күнделікті интернет желісінде отырамын, бір кісілер жазса танымайтын, осы немен приложение жасайды ғой. Сонда алшақ кетем, ештеңе ответ бермей, өз еркімен кете беремін, немесе жазбай. Бүгінде елімізге сырттан енгізілетін кітаптардың барлығына сараптама жүргізіледі. Алайда ел ішінде тыйым салынған діни мазмұндағы әдебиеттерді сату фактілері азаяр емес. Сначала текущего года. Жыл басынан облысымызда 14 әкімшілік іс қозғалды. Соның ішінде 11 адам діни бағыттағы әдебиеттерді халыққа таратқан. Заңсыз діни кітаптарды таратқандарға 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Ал экстремизм, сепаратизм, терроризмге зорлыққа шақыратын әдебиеттерді үлестіргендер қылмыстық жазаға тартылады. Ел заңы бойынша баланы 14 жастан әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тарту жазасы қарастырылған. Ал технология қарыштап дамыған заманда ойнап болсын теріс әрекет жасағандарды іздеп табу құқық қорғау органдарына аса қиындық тудырмайды. Берік Қасен, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.